Алдағы күндері Испанияның Каталония аймағында тұрғындарға хауыздарын сумен толтыруға тыйым салынатын заң күшіне енеді. Тек қоғамдық бассейндер мен қонақ үйлерге су алуға рұқсат етіледі. Каталония қуаңшылықтың ең ауыр зардабын тартқан өңірлердің бірі. Мұндағы су қоймалары 75%-ға тартылып қалған. Биылғы жаз өте ыстық болады, дейді мамандар. Ұлттық метеорология агенттігінің мәлімдеуінше, сәуір айында бұрын-соңды болмаған аптап тіркелді. Мұндай ыстық 60 жыл болмаған.